жаңалық достар. Жаңалық жоқ. Жігіттен бай ғой, неге барған кезде, жұмаға барған кезде біреу былай деп айтады, біреу көтересің дейді, біреу көтермейсің дейді. Қалай болады жалпы? Білмеймін. Оқып жүрген сен білмесең, оны біз қаяқтан білейік. Міне, өздеріңіз көргендеріңіздей, мына азамат, яғни мен қысқа уақыт ішінде жат ағымдардың қатарына қосылып, өзінің бұрынғы болмысын ұмытып, әп-сәтте өзгерді. Өкінішке орай, бұл жағдай алыстағы шетелде емес, мына өз елімізде орын алып жатқан оқиғалардың бірі. Діни сауаты аз азаматтарымыз ғаламтор желісінен әртүрлі ақпараттарды аламын дей отырып, өзге жат ағымдардың торына түсіп жатады. Интернетте жат ағымдардың ықпалына түспеу үшін сол ақпараттарды ең алдымен сүзгіден өткізгеніміз аса маңызды. Сондай-ақ діни сұрақтарға жауап беру үшін білікті дінтанушылар мен теологтарға жүгінгеніміз жөн. Қазіргі заман ақпараттық технологиялар заманы болғандықтан интернетте алынып жатқан әрбір мәліметке сын көзбен қарап, оның маңыздылығын тексеру аса маңызды болып саналады.